Assalamu alaikum. Mana Afrikadagi satılıp turgan jantak. Mana ösüp turgan jantak. Endi bul endi büyrek, asqazanga jaqsı paydasın beret. Äsiresi mana nesep joldary jürmey jatsa, sonu jaqsı jürgüzö tazılap bar degendey. Biraq endi bir no deyt närse bar. Bunun tuxumu jaña gülü, sosun tamırı jaqsı yem boladı qaynatıp içse. Al mana aptekada men arnay satıp alıp keldim. Biraz adamlar aptekada da var qoy dep. Aptekadan qarasam mana tek qana dingin salıp qoyam. Bu endi jaqsı ichken men bunday şöpterde, biraq endi bu yem bolıp ketip degen söz emes. Sebebi mana mana fito çay dep qoyan köbinesi bunu bizde zerde istese kerek. Kim öndirgen bilmey turmun. Так, Şümkentte öndürület deyip zerde eken. Biraq bunun içinde dinginden başqa hiç nəsi yox. Мен су баса еш нәрсе байқамадым. Почти былай шыққанда бір ем бере қою да қиын. Мына қазір жақындатып көрсетем. Маған телефон бере салыңыз. Мына мынандай болады. Мынада гүлін көріп тұрған жоқпын ғой. Не тамыры жоқ. Енді мынаны қараңыздар. Мынау біз жақта енді гүлдеп жатыр. Осы айдың соңында болмаса негіз көбінесе тамызда гүлдеп дедім. Бірақ үлкен сүт болғанға ма ерте гүлдеп неме қылып жатыр. Мынау гүлдеп біткен екен, мына гүлдерін бәрін жиып аласыздар. Бір чай қасығы аласыздар осыдан. Кептіресіз айтар. Бірінші кептіріп аласыз. Кептіргеннен кейін бар бір чай қасығы жаңағы бір бокалға 200 мл-ге осыны кепкеннен кейін саласыздар. Үстінен ыстық қайнап тұрған жерінен кипяток құясыздар. Содан соң бетін жауып қоясыздар. 10 минуттан тұрғаннан кейін уже дайын болып қалады. Дайын болып қалғаннан кейін барып қана су тасыздар. Жақсылап суыды бір жат сағаттан ары қарай ғана суыды. Сол суығаннан кейін ғана ішуге болады. Астан кейін таң ертеңгі және кешкі 5 күн ішіп 5 күн демалсаңыздар болады. Болмаса 10 күн ішіп 10 күн демалсаңыздар болады. Міне гүлдер осы. Бұл толық гүлдеп алған дұрыс. Алар да енді ашып отыр гүлдерін. Ол бір. Екінші тамыры бар. Тамырын кәулеу керек болады. Бірақ біз жақта оңтүсті көп болғандықтан тамырын да іше берсе болады. Ал егер басқа жақтарда аз болса тиіспей ақ қойыңыздар. Гүлінің өзі әжептеуір екен. Мына тұқымы. Солай пайдалы болса видеоны тарқатыңыздар. Таныстарыңызға, WhatsApp чаттарға және каналға жазылуды ұмытпаңыздар. Мен жаңағы Нұрқадил халық емі деп YouTube-қа, Instagram-ға жазсаңыздар біраз видеоларым шығады. Жаңағы алтын қоңыз, алтын тамыр, жаңағы долананың емдік қасиеті, ит мұрын. Ондай жетеді, бүйрек, бауыр емдейтін не көп, емдік шөптер көп Қазақстанда. Мен күнделікті 2-3 видеодан салып отырмын. Сондықтан лайк басып, сіздер лайк басқан сайын басқа адамдар көре бастайды. Жаңағы қолдана бастайды дегендей аптекадан сатып алғаннан гөрі онысын аптекадан сатып алғаныңыз бұл ем бола қоюы қиын ба ғой. Одан да өзіңіз дайындайсыз да дайындап іше бересіз. Видео пайдалы болса комментарий жазуды да ұмытпаңыз. Басқа қандай шөп түсірейін, қандай сұрақтарыңыз бар осыған жазыңыздар.